ғайып ана қамқоршы ғәріп ата ұғылға адал перзент жібермес атаның сөзін шығынға ең болмаса естерер айы менен жылын аталық кеңес уағзаны сөйлеген нешеу бұрында сол жаһатты сөз жаздым рүстембек шайхы шырынға сіздерге бұл сөз насихат есен жүрсең ер жетіп орынсыз іске ұрынба барша тәннің сұлтаны көңіліңді үйретпе шындықтан бөтен қырынға сау қолыңды сазбенен сахауат атты ырымға үйір қылма құлақты қаплат деген тығынға қасырма қалша атанбай болғыл көптің ығында басыңды берсең миясар уағдасы мығымға еңбек қылсаң ерге қыл бал төкпе шіркей шыбынға мағұрор болмай жастыққа бахәрлі сөзден пайда қыл боларсың кеңес нұбында жорға мініп жостырып шалғайықтайтын шақ емес тақтырып үкі тұлымға ер белгісі құнын да зер белгісі пұлын да шын сейістер ат қояр желіде тұрған құлынға ұрмақ тиіс балғаны темірдің қызу жұбында өлшеп заман низамын тәрбиелі талапқа ұмтыла асып қимылда қос шамшырақ көздерді сұңқарша қарат қырымға қысқартып қадам өрісін айналып қалма жырымға менмендіктің иесін келтіре көрме мұрынға денсаулыққа зор кесел үйрете көрме ауызды насыбай нәпәк шылымға Дағдалдырма тіліңді келеңсіз кеңес азаматтар азаматтармен әмірә бол көп жегілген шығырға жәһілдің жаққан отына отырып жақын жылын ба төрт түрлі жауһар асыл бар адам заттың құлында төрт дұшпан бар оларға от пен су мысалы порымда әдепкі жауһар ақылдыр, ашу шайтан ұрласа мінерсің түрлі тұғырға екінші жауһар әділдік өмір серік мейманы тұрғанда дұшпансынында да жалған айтпа жалтарып болғыл тастих нұрында үшінші жауһар ұят тамғы қылмай таза жүр жыртып ұят пердесін абыройдан сылынба төртінші жауһар қанағат ақ малыңды алдырма сұханшы ғайбат шұғылға аяғыңды аңдап бас ойылма ұят жылымға сахаттықпен сәлем хат жолдаушы бұл дүр омар қызылдың қия құмында